Иран үкіметі Натанздегі ядролық кешенінде жасалған шабуыл үшін Израильді айыптады. Онда уранды байытатын центрофугалар болған еді. Жарыс салдарынан кәсіпорын істен шыққан, ал Израиль билігі бұл оқиға қатысын растаған жоқ. Дегенмен, Биньямин Нетаньяху Иран таяу шығыс аймағындағы тұрақтылықты қауіп төндіріп тұрғанын айтады. Бұл шахмат ойына ұқсайды. Бір тарап жасаған қадамға екіншісі жауап береді. Ойын алаңы қызыл теңіз, ал шахмат тастары ретінде кемелер қолданып келеді. Сәуір айының басында Иранның барлау кемесінің түбіне орнатылған мина жарылған болатын. Ал жуырда Израиль компаниясының меншігіндегі Гиперио кемесіне зымыран атылды. Бұл Ирандағы Натанзе қаласында болған жарылысқа қарымта деген болжам бар. Сол кезде уран байытатын кәсіпорын істен шыққан еді. Бұл оқиғаны тергеуге кірісіп кеттік. Егер бұл Израильдің ісі болып шықса, жауабын алып жасаған үшін әлі өкінеді. Бұл әрекеттен кейін Иран ұстанымы тек күшейе түседі. Кемесіне жасалған шабуылдан кейін Израиль әскери теңіз күштерін толық дайындыққа келтірді. Парсы шығанағына қанатты зымырандармен қаруланған сүңгір қайықтар аттанды. Израиль Иранның ядролық бағдарламасын қауіпсіздігіне төнген басты қауіп ретінде қарастырып отыр. Ел премьер-министр Биньямин Нетаньяху Ислам Республикасына атом бомбасын шығаруға жол бермейтінін талай рет мәлімдеген болатын. Иранның ядролық қаруымен, қол шоқпарларымен күрес өте күрделі міндет. Бүгін көріп отырған жағдай ертеңде осындай күйде қалатын білдірмейді. Күш әлеуеті төмен елден қазіргі мемлекетті қалай құрғанымызды түсіндіру қиын. Бұл тарихта бұрын соңды болмаған жайт. Иранға бұл мақсатына жету үшін талай кедергі жасалған болатын. 2009 жылы беймәлім компьютерлік вирус Бушер қаласындағы атом электростанциясының жүйелеріне зиян келтірген еді. Сонда уран байытатын 1000-ға жуық центрифуга істен шықты. Ал 2020 жылы Иран ядролық бағдарламасын басқарған Фахризаде қастандықпен өлтірілді. Оның көлігіне қашықтан басқарылатын пулеметтен шабуыл жасалды. АқШ әкімшілігі Иранмен ядролық келісімге қайта қосылуға ниет білдіргендіктен Израиль билігі шұғыл әрекет ету керек деп санайды. Осылайша таяу шығыстағы жағдай ушығып барады. Ғани Мұқашұлы, Сергей Ауслендер, Хабар 24.